Бүгін еліміздің барлық өңірінде мемлекеттік ту көтеру рәсімі өтті. Ұлттық мереке республика күнін ресми түрде атап өту осы салтанатты шарадан басталды. Сырдария жағасындағы ұлттық рухын көтеретін рәміздер алаңында 60 метр биіктікте көк байрағымыз желбіреп, әнұран шырқалды. Көтеру салтанатына облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев, қаламыздың еңбек ардагерлері, зиялы қауым өкілдері, жас жеткіншектер, тәртіп сақшылары мен сарбаздар қатысты. Жастардың жігерін жанып, патриоттық сезімін арттыруда республика күнінің маңызы зор дейді тәжік ауған соғысының ардагері Зейнолла Нұрмаханов. Бұл егемендігіміз оңайлықпен келген жоқ. Бәріміз сол егемендігіміздің туын жоғары ұстау үшін қаншама жігіттеріміз тер төкті, қан төкті. Şükür Allah'a bugünkü tanda egemendigimiz öz derejesinde alğa jılzıp kele jatır. El bolaşağı jastar deyip kelecegi endi mına jastar urpaqtarga jaqsı tärbiye beru, patriottik tärbiye, otan süygüştük, otanına degen adal kızmet jasauğa soğan bizler atsalsudamız. Бұл ретте сап түзеген сарбаздарға да артылатын жүк ауыр. Жас сарбаздар елдің өсіп өркендеуіне қалтқысыз қызмет етуге әзір. Бұл мереке еліміз үшін маңызы зор, әсіресе патриоттарымыз үшін. Жалпы бұл мейрам жастар үшін берері өте мол. Осы мерекемен барша қазақстандықтарды шын жүрекпен құттықтаймын. Салтанатты шарада рухты көтеретін патриоттық әндер шырқалды. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Emes mağan gereği, tek kulun şey bereği.